ал тұң ақпаратқа сүйенсек грузияның орталық сайлау комиссиясының түрәйімі Тамар Жвания елді өткен парламент сайлауының екінші кезеңі болуы мүмкін деп мәлімдеді алайда ол тек бір мандатты аймақтарда ғана жүргізіледі себебі кейбір өңірде ешбір үміткер 50%-дан артық дауыс жинай алмаған ал заңға сәйкес егер бір мандатты аймақтарда үміткер 51% қолдау таппаса онда сайлаудың екінші кезеңі өткізілуі тиіс